Ассаламу алейкум ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып болыңыздар. Қаламыздағы Майқұдық ықшам ауданының тұрғындары заманауи технологиялардан қажыдық деп дабыл қағуда. Қазақстан Республикасы бойынша доллардың құны шарықтады. Қарағандылық жол полицейлері тағы да шетел азаматтарын қытымыр аяздан құтқарды. Қаламыздағы Майқұдық ықшам ауданының тұрғындары заманауи технологиялардан қажыдық деп дабыл қағуда. Мұндағы тұрғын үйдің шатырына Теле-2 компаниясының ұялы байланыс антеннасы олардың рұқсатынсыз орнатылған. Енді заңсыз қондырылған озат технология көпшіліктің денсаулығына кінәрат келтіруде. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатып көрсін. Ұялы байланыс антеннасының орнатылуына Майқұдықтағы 17-ші ықшам ауданының тұрғындары әу баста наразылық танытқан, алайда көпшіліктің қарсылығына не байланыс желісі, не пәтер иелер кооперативі құлақ аспаған. Кесірінен озат технологиясы қондырғалы бері бұл аулада күнде айғай шу. Потому что у нас все пожилые люди и у нас у всех головные боли. Қарағандылықтардың бұлайша бас көтеру бекер емес екен. Айтуларынша антеннаның еш рұқсатынсыз орнатылуына пәтер иелер кооперативінің төрайымын кінәлайды. Ол азаматтардың келісім берген қолды өзі қойып берген деп ашынады қараша жұрт. Нам надо это покой. Она сама тоже говорила, что договор, говорит, я ни с кем не сделала. Да, а потом она предоставили, что договор и подписи наши все. Которые вот приходили, они сказали, что у них договор есть. Никто ни одной подписи не действительной. Тұрғындар былтырғы жылдың 42 айында орнатылған ұялы байланыс антеннасынан пайдадан көрі зияны басым дейді. Айтуларынша, ұялы байланыс бағанасынан тарайтын электромагниттік және радио толқындардың кесірінен соңғы кезде адамдардың көбі жиі ауыратын болған. Үйдің шатырына қондырылған антеннаның алып тастауын талап еткен тұрғындар пәтер иелер кооперативіне барып еді, жұмыс орнынан таба алмады. Өз кезегінде байланыс компаниясының өкілі жасалынған жұмыстардың барлығы заң аясында деп ақталды. Бізге пәтер иелер кооперативінің төрайымы тұрғындармен жиналыс өткіздік, барлығы келісті деді. Егер де алып тастау керек болса, біз алып тастаймыз. Біз заң аясында жұмыс істедік. Ал тұтынушылардың құқығын қорғау ұйымындағылар антенналарды орнатарда тұрғындардың тұрғылықты мекені мен қауіпсіздігі міндетті түрде ескерілу керек екенін айтады. Председатель КСК. Пәтер иелер кооперативі тұрғындардың құқығын таптап отыр. Алдымен олардың рұқсатын жазбаша түрде алу керек еді. Ал ол олардың рұқсаты түгелі қауіпсіздік техникасында қарастырмаған. Ол заңға қайшы келеді. Ал ұялы байланыс антеннасын заңсыз орнатқан пәтер иелер кооперативі мен байланыс операторына қарсылық шарасы тынбақ емес. Озат технологиядан шаршаған жұрт оны түбегейлі алдырмай қоймаймыз дейді. Мирамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. 185 теңге. Бұл республикамыздағы 1 доллардың теңгеге шаққандағы құны. Жасыл қағаздың шарықтауы тіпті қарағандылық банктерге қатты әсерін тигізді ме? Әйтеуір кейбір банкерлер бүгіннен бастап долларда 200-210 теңгеге дейін көтеріпті. Бүгін осы мәселеге байланысты ұлттық банктің ұйымдастыруымен онлайн брифинг өткізілді. Онда ұлттық валютамыз теңгенің 20%-ға құнсыздануы жайлы белгілі болды. Бұл енді доллар бағамы 185 теңгеге дейін көтеріледі деген сөз. Ең бастысы, ипотекаға үй алған азаматтардың да төлемақысы бірнеше пайызға көтерілуі мүмкін дегенді тілге тиек еткен Қазақстан Республикасының экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев бұдан басқа жақында азық-түлік бағасы да шарықтайтынын хабарлады. Позициямыз бар, оны жаңағы жергілікті атқару органдарымен бізге үкімет бірге жұмыс істеп жатырмыз. Ол жұмысты осы жылда бәрін өткіземіз. Ешқандай өзгерістер керек болса, ең бағыты нанан бастап басқалар продукторға қарағанда оның бәрін жаңағы бағасын, объемдарына бәрін жаңағы көзқарасымызда әдейі бұрып соған жұмысты өткіземіз. Бүгін енді осы бүгіннен бастап та осы обеттен кейін жергілікті әкімдер де жұмыстарын өткізіп жатыр. Біз де сол жұмысқа қосылып бірге әдейі осы алдымызда айлардың ішінде күндердің ішінде ешқандай көп өзгерістер болмауы үшін деген.
Доллар бағамының қымбаттауы еліміздің басқа өңірлерінде айқын көрініс табуда. Мысалға, елордамыз Астана қаласында АИ 92 жанармайының бағасы 175 теңгеге дейін көтерілген. Біздің облысымызда әзірше осындай қымбаттаулар тіркелген жоқ. Қалай болса да, осындай жағымсыз жаңалыққа халықтың тек күнуден басқа амал қалмады. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Бізбен бірге болыңыздар. Кириллық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Ағымдағы жылы қаңтар айының өзінде 17 миллион негізсіз қолданылған бюджеттің теңгелер тәркіленді. Қаржы полиция қызметкерлері облысымыздағы 5 балабақшада күндік тамақтану бағасы негізсіз көтерілген. Оның бірі Абай қаласында орын алыпты. Атап айтсақ, бюджеттен 10 миллион қаражат үнемдеген. Аталған факт Балқаш пен Қарағанды мектептерінің үшеуінде анықталып, қаржы полициялары олардың 6 миллионнан астам теңгені жымқырғандығын тәркіледі. Базардың да сүт өнімдері мәз емес. Сатушылар ірімшек, ет, жеміс-жидектердің де құнын негізсіз 20-30% өсірген. Ал Теміртауда болса, АИ 92 маркалы жанармай құнының үстіне 25% қосқандығы анықталды. 137 теңгеде 5 теңгеден қойылған. Бұл 25,5% көтерілген. Үнемделген сомасы 101 мың теңге. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағандылық жол полицейлері тағы да шетел азаматтарын қытымыр аяздан құтқарды. Бұл жолы Алматы-Екатеринбург тас жолында қалған қырғызстандықтар болды. Спасск ауылына 3 метр жетер жетпес жерде аяздан тұрып қалған автобустың ішінде 13 адам болған көрінеді. 11 ақпанға қараған түні ауа температурасы 34 градустан төмен болатын. Жанармай құрлығы мұзға қатып істен шыққан. Нәтижесінде Мәскеуге шыққан Бішкек азаматтары далада қалады. Жол полицейлері бұзылған автобусты жақын маңдағы ауылға жіберіп, ал ішіндегі кісілерді жылынатын жерге орналастырады. Қарағанды облысының 80 жылдығын тойлау салтанатты түрде басталды. Облысымыздың басты мәдениет үйінде арнайы концерт ұйымдастырылып, эстрада жұлдыздар шақырылды. Сонымен қатар аймақ басшысы қала халқын мерейтоймен құттықтап, алда атқарылатын шараларға тоқталып өтті. Міне Қарағандының 80 жылдық мерейтойына арналып осындай лазерлік шоу ұйымдастырылды. Сонымен бірге ел эстрадасының жұлдыздары Музикола тобы кеншілер мекенін арнап өз әндерін орындады. Бұл концертке Қарағандының дамуына үлесін қосқан азаматтардың барлығы дерлік жиналған. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев те жерлестерін мейрамдарымен құттықтап, шаһарымыздың көркеюіне атсалысқан тұрғындарға алғысын білдірді. Қадірлі жерлестер, баршаңызды ең алдымен сүйікті қаламыз 80 жылдық мерейлі мерейтоймен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Әлбетте 80 жыл бұл аз уақыт емес. Осы жылдар ішінде қаламыз қалыптасып, даму кезеңінің басынан өткерді. Аталмыш концертте облыстың тарихы, жеткен жетістіктерінің барлығы сахналық көріністер арқылы көрсетілсе, әншілер аймағымызға деген махаббатын әсем әндермен жеткізуге тырысты. Қарағандылық белгілі әнші Майра Болатқызы қала мерейтойына арнап екі ән жазып, қыз екеуі көрермен алдында келістіріп орындап берді. Барша Қарағанды халқын осы келе жатқан 80 жылдық мерейтойын шын жүректен құттықтаймын. Өзінің атынан, жанұямның атынан, жастардың атынан Қарағанды қаласының көркеюіне өз үлесімді қосып, екі әнім бүгін осы мерекелік шарада концертте жарық көріп, сахнада орындалды.
Бұл концертті Қарағандың 80 жылдық мерейтойының сау кесері десек те болады. Енді бір жыл бойы арнайы шаралар ұйымдастырып, ауқымды істер атқарылмақ. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы президентінің халыққа жолдауын Қарағанды облыстық әділет департаментінің қызметкерлері талқылады. Аталған ведомствоның ақпараттық насихаттау тобы облыстық мұрағат қызметкерлерімен кездесті. Жиналғандар Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыты атты жолдауындағы бірқатар мәселелеріне ерекше тоқталып, алдағы жаңа тарихи кезеңде оларды дамытудың міндеттерін айқындап берді. Шара шеңберінде сондай Қазақстан 2030 стратегиясында қойылған негізгі бағыттар мен көрсеткіштер мерзімінен бұрын абыроймен орындалғандығы айтылды. Қатысушылар өз отанының болашағы үшін жауапкершілікті терең сезінетінін және президент жолдауында қойылған міндеттерді шешуге өз үлестерін қосуға дайын екендігін баса айтты. Шарада нотариаттық іс-әрекеттер жасаған кезде төлемақысын алу туралы, жас бойынша зейнеткерлерді нотариаттық іс-әрекеттер жасау кезінде төлемақыдан босату туралы мәселелерде талқыға салынды. Әділет департаментінің әр бөлім қызметкерлері өз баяндамаларын оқып, оларға түскен сұрақтарға қысқа әрі түсінікті түрде жауап берді. Ну, основная тема нашей встречи – это было обсуждение послания президента Республики Казахстан. Казахстанский путь 2050 – единая цель, единые интересы, единое будущее. Көрсетілім демеушісі – Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін сынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықта тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топта Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Бүгінгі айтарымыз осы болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүсеге.